Елімізде барлық деңгейдегі депутаттарды сайлау науқанына дайындық қызу жүріп жатыр. Аудандарда сайлау учаскелерінің шекаралары белгіленіп, учаскелік сайлау комиссияларының құрамы жасақталды. Сондай-ақ осы күні маңызды шараға атсалысатын адамдар үшін оқыту семинар кеңестері өткізілу үстінде. Бүгінде Қайың аудандық сайлау комиссиясының қаулысымен күнтізбелік жоспар құрылды. Қазір сол бойынша дайындық шаралары басталып кетті. Қазіргі уақытта ауданда сайлау учаскелерінің шекаралары белгіленіп, учаскелік сайлау комиссияларының құрамы жасақталыпты. В районе работают 12 окружных избирательных комиссий. Ауданымызда маңызды науқанға дайындық шаралары қызу жүріп жатыр. Қазір жұмысты жүйелі жүргізу үшін облыстық сайлау комиссиясымен үнемі хабарласып тұрамыз. Аудандық сайлау комиссиясының құрамы білікті, тәжірибелі адамдардан жасақталды. Мына жерге мөр, құпия құжаттарды сақтауға арналған арнайы сейф қойылды. Қабырғада жарлықпен сайлауды өткізу тәртібі ілінген. Әзірге ауданда 22 адам аудан мәслихатының депутаты атануға үмітті. Олардың арнаулы және жоғары білімі бар. Қазір үміткерлердің өтініші қарастырылу үстінде. На сегодняшнее число у нас ауданда 32 учаскелік және 12 округтық сайлау комиссиялары құрылды. Қазір кандидаттардың өтініштері қабылдануда. Осы күні аудандық мәслихат депутаттығына 22 адам өзін кандидат ретінде ұсынып отыр. Оның 8-і әйел. Үміткерлердің көпшілігі әлеуметтік саланың мамандары, бизнесмендер мен агроқұрылым басшылары. Осы күні Қайың ауданында округ әкімдері, фискалды орган қызметкерлері, сайлау комиссиясының төрағалары мен хатшылары үшін оқыту семинар кеңесі ұйымдастырылды. Жиын барысында тыңдаушыларға маңызды науқанды өткізу және кандидаттарды іріктеу тәртібі жайында айтылды. Биыл сайлау науқаны үш деңгей бойынша өтеді. Сондықтан бар ауыртпалық округтық сайлау комиссиясына түсейін деп тұр. Кандидаттардың өтініштерін қабылдау ақпанның 8-ні дейін жалғасады. Үміткер Қазақстан Республикасының азаматы болуы тиіс және оның жасы 20 жастан кіші болмауы керек. Қылмыс пен жемқорлық фактілеріне де қатысты болмауы тиіс. Мұның барлығын құзырлы органдар анықтап береді. Сайлау алдындағы үгіт жұмыстары үстіміздегі айдың 24-нен басталып, наурыздың 18-нен дейін жалғаспақ. Облыстық сайлау комиссиясының мүшесі Лариса Гордееваның айтуынша, аталмыш шараға мемлекеттік және әскери қызметшілер араласпауға тиісті. Жалпы биыл облыс аумағында шамамен 300 сайлау учаскесі жұмыс істемек. Берік Қасен, Владимир Баравков, муниципалдық телеарна.